Ақпарат елімізде Қытайтану институты ашылды. Оның басшысы болып филология ғылымдарының докторы, ақын, дүниежүзі синологтар қоғамының мүшесі белгілі қытайтанушы Дүкен Мәсімханұлы тағайындалды. Еуразия ұлттық университеті жанынан ашылған Қытайтану институтының негізгі мақсаты көршілеріміздің тарихын, мәдениетін, салт-дәстүрін, экономикалық әлеуметтік даму ерекшелігін, әлемдегі орнын зерделеп, ғылыми байыптау. Ресми Бейжіңнің шығыс және оңтүстік Азия, Тайвань, батыс Еуропа, түркі, Ислам дүниесі, Орталық Азия елдерімен қарым-қатынасын сараптау. Институт Қытайдың ішіндегі этносаралық, дінаралық, экономикалық, әлеуметтік, саяси мәселелерді бүгінгі қалпымен бет алысын болжамдап, ақпарат көздерімен жалпы оқырманға анық етіп жеткізбек. Әрбек Жайлыбекұлы. Алматы мен Елордада өткен наразылық шерулерінде 4000 адам тұтқындалып, 300 полицей дене жарақатын алған. Олардың 6-ауы ауруханада жатыр. Ішкі істер министрі Ерлан Тұрғынбаевтың мәліметінше, көшеге қарсылық көрсетіп шыққандар қолдарындағы ауыр темір, таяқ және таспен тәртіп сақшыларына тап берген көрінеді. Ал полицейлер ешқандай арнайы қару қолданбады, деді министр. Зардап шеккендердің ішінде бас сүйегі мен миына зақым келгендері де бар. Ал заңсыз ұсталған азаматтар болса, бас прокуратураға арыздануына болады, деді Ерлан Тұрғынбаев. Несмотря на неоднократные предупреждения генеральный прокурор. Айтар болсақ, бұлар маусымның 9-ы, 10-ы, 11-і күні ұсталғандар. 4000 адамның 3000-ы 3 сағаттың ішінде босатылды. 677 адам сот арқылы әкімшілік жауапқа тартылды. 305 азаматқа айыппұл салынды. Сіздер бейне жазбалардан көрдіңіздер. Халық полицейлердің қалқанын жұлып, сындырып, өздеріне де шабуыл жасады.